Жұлдыз жорамал. Армысыз, тыңдарман! Назарларыңызға бүгін 4 наурызға арналған жұлдыз жорамалын ұсынамыз. Тоқта. Бүгін сіздің болашағыңызды жоспарлауға өте жақсы уақыт болады. Кейінірек жасаған әрекеттеріңіз туралы алаңдамау үшін ұстамды болыңыз, ашуға ерік бермеңіз. Торпақ. Өз мүмкіндігіңізше өзіңізді тез тәртіпке келтіргеніңіз абзал. Бүгінгі күн сіз үшін басшылық тарапынан әділетсіздік болуы мүмкін. Бұған аса мән бермеңіз. Егіздер. Сіз армандай да алмаған қоғамда күшті әсерге ие боласыз. Қашықтықта ешқандай сатып алулар жасамаңыз. Мысалы, интернет арқылы сіз нашар сатушыға тап бола аласыз немесе өнім көрсетілгендей болмайды. Өз беделіңізді сақтағыңыз келсе, жүктелген тапсырманы жауапкершілікпен қабылдаңыз. Шаян. Бүгін қарыздарыңызды өтейсіздер. Бұл сіздің қаржылық жағдайыңызды жақсартады. Басқалармен дауласудан аулақ болыңыз, сол кезде қақтығыстар болмайды. Арыстан. Бүгін сіз қалаған нәрсені жасай аласыз. Сіздер үшін сәтті күн. Егер бүгін біреу сізді бірдеңемен ренжітсе, оған нақты жауап бермеңіз. Бұл өзіңізге жақсы болады. Таспен атқанда, аспен ат дегенді естен шығармаңыз. Бикеш. Шыдамдылық пен еңбек бәрін жеңеді, сондықтан іске сәт. Бүгін жұмыста бәрі өте жақсы болады. Ақыл ойға емес, жүрегіңізді тыңдап, тез шешім қабылдаңыз. Жұлдыздар сізге ең қызу пікірталас кезінде де әдептілік шегінен шықпауға кеңес береді. Таразы. Сізді көргенде қатты қуанатын екі досыңызбен кездейсоқ кездесу болуы мүмкін. Егер олар сізді бір жерге бас қосуға шақырса, бас тартпаңыз. Бүгін жасай алатын нәрсені ертеңге қалдырмаңыз. Сары шаян. Бүгін үйіңіздің тазалығына назар аударыңыз. Өздеріңіз туралы жағымсыз нәрсе естуіңіз мүмкін, бірақ алып қашпа әңгімелерге мән бермеңіз. Мерген. Бүгін сіз өзіңіз үшін ең жақсы жұлдыз жорамалшысыз әрі психологсыз, көріпкелсіз. Сондықтан біреумен кеңеспес бұрын өз ақылыңызды тыңдаңыз, жауабын іштей табасыз. Тау ешкі. Бүгінде кішкентай еркелігіңіз жақын адамдарыңызға қатты тиюі мүмкін, сондықтан еркелікті қойған абзал. Бейтаныс адамдардың ұсыныстарынан бас тартыңыз, сізге зияны тиіп кетуі мүмкін. Су құйғыш. Жаңа күн жаңа табыс әкеледі. Суқұйғыштар, бүгін болып жатқан оқиғадан жақсы нәрсе іздеп, ұсақ түйек нәрселерден ләззат алуға тырысыңыз. Біреу сізді сөзбен ренжітуі мүмкін, бірақ оған аса қатты мән бермеңіз. Балықтар. Бүгін өзіңізді қандай да бір түрде шабыттандыратын және дамуыңызға үлес қосатын керемет шараға қатыса аласыз. Мүмкіндіктерді жіберіп алмаңыз. 4 наурызға арналған жұлдыз жорамалымыз осындай. Жұлдыздарыңыз жарық болсын! Жұлдыз жорамал.